Аш жүрген адам жоқ, енді ұсындыңдар мен жейін. Ешкім аш жүрген жоқ. Ешкім аш жүрген жоқ, енді жеке аған жейді дегеннен кейін беріп отыра, міне, қане. Жігіт міне, жігіт. Көрсетші үлкен доға. Мына кісі ғой жекенің жолдасы екен. Мына кісі қонақ екен, мына кісі ғой жеке екен, алқан Май жеке. осы екен енді. Май мынау екен, ал. Күйеуім міне, жігіт. О, шіркін ай. Мынау мен екен, мынау жеке екен, ал жеке. Дұрыс. Біреу шын дейді, біреу өтірік дейді. Мен ғой куәші. Дұрыс. Міне. Мына кісілер қонақ. Міне. Жарайды, молодец. Сіздер тамақтан жеп асықпай, жеп ішіп отырыңыздар. Мына кісі. Молодец, молодец. Асықпай жеңіз, ә? Жекеға? Асықпай жеңіз, асықпай. Май жесеңдер ауру болмайсыңдар, жақсыңдар. А? Мынау қан басында болмайсыңдар. Көп жасайсыңдар. Тұзақ жасайсыз ба? Алған. Асықпай жеңіз. Ай, жарайды, жеп қойды ғой, жарайды. Молодец. Асықпай жеңіз, жиен аға. Тауысып ғой дағы. Менің мына жиен ағам мынаны бірақ тауысып қой мынаны. Молодец, деймін. Асықпай жеңіз, асықпай. Жарайды, жарайды. Қазақтың ер азаматтары май жейді. А? Аш жүрген адам жоқ сонда да. Әрқайсысы май жесең ауру деген сөзіне жоламайды. Ай, жарайсың. Ас адамның арқауы дейді, атам қазақ айтады. Жігіт. Тәтті міне. Ас адамның арқауы. Жарайды, жарайды, жарайды. Молодец. Қалтырап суға еді адам. Ештеме қалмады. Жарайсың. Мына кісі бітіп тастапты мына. Ей, жігіттер. Ай, жеке. Ой, жігіт. Міне. Жекең бірақ бітірді, жігіттер. Жарайсың. Міне. Қажы кәдемді алдың ғой. Кәдемді. Мә. Ерекше. Бірақ 抖音。